студенттер сәлеметсіздер ме? Бүгінгі бастауыш мектептегі тәрбие жұмысының теориясы мен әдістемесі пәні бойынша семинарымызды бастаймыз. Семинар тақырыбы үйге берілген қандай еді? Қайсыңыз айтасыздар? Иә. Семинар тақырыбы қандай? Сыныптағы тәрбие. Тәрбие жүйесі. Онда қандай мәселелерге тоқталамыз? Бірінші, тәрбие яғни жүйесі және сынып жетекшінің міндеттері. Осы сынып жетекшінің атқаратын қызметі қандай? Яғни оқушыларды жеке тұлға ретінде қалыптастыру бағытында қандай жұмыстар жүргізеді? Сонымен бірге сынып жетекші тәрбие жұмысын жоспарлау бағытындағы атқаратын қызметі. Міне осы бағытта семинар сабағымызды жалғастырайық. Бүгінгі тақырып бойынша кім айтады, кім өз пікірін айтады, кім дайындалып келді? Жалпы бәріңіз араласып, бәріңіз жаңа ой пікірлеріңізді қосып отырыңыздар сабақта. Ситуациялық сұрақтар дайындап отырайық бір-бірімізге. Себебі болашақ сіздер сынып жетекшілер бастауыш мектептегі болашақ сынып, яғни ұстазсыздар, педагог, яғни бастауыш мектептің мұғалімі, яғни сынып жетекшісі қызметін атқарасыздар. Яғни бұл туралы, яғни біз толық білуіміз керек. Сынып жетекшісі қандай қызмет атқарады? Қандай міндеттер жүктеледі сынып жетекшісіне? Жақсы. Кім айтады екен бүгінгі тақырып бойынша айтатын дайындалып келгендеріңіз бар ма? Иә, Торғын, Наргиз, кім айтады? Қайсыңыз дауысыңыз? Сыныптағы тәрбие жүйесі туралы өзімді айта кетсем. Сыныптың тәрбие жүйесі бұл сыныптағы оқушылардың әрекеті мен дамуына жағымды қолайлы жағдай қалыптастыратын, ықпал ететін өзара қарым-қатынастар мен тәсілдердің кешені болып табылады. Сынып жетекшісі тәрбие жұмысының негізгі ұйытқысы. Сынып жетекшісінің әдістемелік шеберлігін нығайтуда әдістемелік бірлестіктің жұмыс жоспарын жасамас бұрын сынып жетекшілерінің диагностикалық картасы жасалады. Осыған сүйене отырып бірлестік жоспары құрылады. Бұл сынып жетекшілерінің қажеттілігін қанағаттандыруға оң ықпал етіп, тәрбие жұмысын белсенді әдіс тәсілдерін меңгеруге, өз білімдерін жетілдіруге қол жеткізеді. Тәрбиелік қарым-қатынаста оқушы мен мұғалімнің іс-әрекетін ғылыми тұрғыда ұйымдастырудың маңызы зор. Осы мақсатта ортақ іс-әрекет арқылы мұғалімдер ұжымы мен оқушылар ұйымының бірігуі нәтижесінде баланың бос уақытын тиімді пайдаланудың ұтымды нәтижелері жасалады. Оқушылар кеңесі оқушылардың өзін-өзін басқару, мектеп өмірін демократияландыру, мектеп істерін қатысу, түрлі танымдық кештер, іскерлік ойындар, көгалдандыру, бірігіп танымдық жорықтарға шығу оқушылардың белсенділігін, еркін ұжымдық іс-әрекетін дамытуда үлкен рөл атқарады. Сынып жетекшісі қызметінің негізгі міндеттері олар сынып ұжымын қалыптастыру және де дамыту, оқушылардың шығармашылық іс-әрекетін қалыптастыру, сыныптағы жүйелік жұмысты ұйымдастыру, салауатты өмір салтын қалыптастыру және де білім алушылардың бойында адамгершілік құндылықтар мен рухани бағдарларды қалыптастыру. Осы сынып жетекшісі мектептің тәрбиелеу жүйесін үйлестіру қызметі. Мектеп өмірінде мұғалім басты тұлға. Мектеп мұғалімі балаларды оқытып қана қоймайды, сонымен бірге оларды тәрбиелейді. Ол белгілі бір сыныпта оқушылардың оқу тәрбие жұмысын ұйымдастырушы әрі ұстазы, ақылшы кеңесшісі болып саналады. Сондықтан да ол қиын әрі жауапты міндетті. Соған қарамастан мұғалімдердің кейбіреуі бұл міндетті өздерінің білім беру қызметіне қосымша іс ретінде қараса, ал басқалары ол негізгі педагогикалық әрекет ретінде қарастырады. Осы шығармашылық шараларды ұйымдастырудың маңызды жақтары олар балалардың өз өмірін өздері басқара білуге сенімін қалыптастыру, оқушылардың ойлау қиялын дамыту, оқушылардың өз беттерімен шешім қабылдауға үйрету, бала бойындағы қорқыныш үрей сезімдерін жойып, өзіне деген сезім туғызу, оқушылардың әртүрлі өнер саласына баулу және де оқушылардың күлкі қамқорлық сезімдерін дамыту, бала бойындағы рухани күшінің басым жақтарын байқату болып табылады. Иә, өте орынды. Иә, сонда біз сынып жетекші ретінде қандай қызмет атқарады екен? Иә, Наргиз. Яғни дұрыс тәрбие бұл балаға өмір бойы азық. Сол дұрыс тәрбиені ұйымдастыратын басты тұлға бұл мектептегі сынып жетекшісі деп отырмыз, иә? Сонда күні бойы жаңағы білім беру негізін іске асыру, яғни сабақ кестесіне сәйкес жүргізіледі, яғни тәрбие мен оқыту мен тәрбие бір
бірге іске асырылады оқу процесі кезінде, оқу қызметін ұйымдастыру барысында. Ал сыныптан тыс жұмысты жүргізетін, баламен тікелей ынтымақтастық әрекет жасайтын, баламен ынтымақтастық тұрғыда тәрбие жұмысын ұйымдастырушы, яғни ол сынып жетекшісі. Аха. Тағы айтатындарыңыз бар ма, мен қарай осы тақырып бойынша? Иә. Наргиз, шығып кеттіңіз бе сіз? Тұрғын, иә. Тәрбие жүйесі жеке адамды идеалдық саяси адамгершілік, экономикалық тағы басқа жағынан қалыптастыруда жүйелі процесс. Тәрбие жүйесі бір бірімен байланысқан, біртұтас тәрбие үдерісін ұйымдастыру мүмкіндігі. Кез келген оқушының әрекетін жүзеге асыруына қолайлы жағдай жасайтын орта. Сынып жетекшіге тәрбиелеу әрекетін ұйымдастыруда өз күш-жігерін уақытын тиімді қолдану мүмкіндігі. Сынып ұжымы мүшелерінің дербестігін айқындайтын сыныптың кейпі бейнесі қалыптасады. Сынып жетекшінің балаларға ықпал етуін кеңейту. Тәрбие жүйесінің негізгі қағидалары. Әрбір балада мейірімділік бастауы бар екеніне сену. Баланың нені қажет ететінін түсіну және білу. Қоғамдық өмірдегі адамгершілік қасиеттің басымдылығын сезіну. Бала құқығын білу және оны сыйлау. Барынша мәдениетпен білімділікті дамыту. Балық ата-ана оқу тәрбиенің нәтижелігінен дейді. Тәрбие жүйесінің құрамдас бөлігі. Біріншісі жеке дара топтық, екіншісі құндылық бағдарлы, үшіншісі функционалды әрекет. Тәрбие жүйесі нәтижелігін көрсеткіш өлшемдерін оқушылардың тәрбие деңгейі, сыныптағы оқушының өз-өзін жайлы сезіну деңгейі, сыныптың тіршілік әрекетімен оқушымен ата-анасының сыныптың ұжым ретінде қалыптасуы, сыныптың абырой етегі, сыныптың ұжымының жеке даралық қасиеттерін көрініс табуы. Тәрбие жүйесінің даму кезеңдері. Біріншісі жүйені жобалау. Екіншісі жүйені қалыптасуы. Үшіншісі жүйені тұрақты жұмыс істеуі. Төртіншісі жүйе жұмысын аяқтау немесе түбегейлі жаңарту. Тәрбие жүйесінің тұжырымдамалық үлгісі. Сынып туралы қысқаша педагогиялық психологиялық мінездеме. Сыныпты тәрбие жүйесінің мақсат міндеттері. Сынып ұжымының алға дамуына бағытталған әрекеттер қағидалары. Сыныптың тәрбие жүйесі құру және іске асырудың механизмі. Яғни бұл жерде басты жүйені құрайтын әрекет түрлері. Сыныптағы өз-өзінің басқарудың қалыптасуы. Ішкі сыртқы байланыспен бір-бірін қарым қатынасы. Тәрбие жүйесінің нәтижелі болуы зерттеу тәсілдерімен көрсеткіштері. Жақсы, сонда бүгінгі күні сынып жетекшісі қандай қызмет атқарады екен? Бірінші, яғни барлық сынып ұжымындағы бала тәрбиесіне мән береді, соны қалыптастырады, яғни ұйымдастырады, яғни тәрбие беруші сыныптағы, иә? Ол сынып ұжымының іс-шаралары барысында ынтымақтастығын ұйымдастырады екен, иә? Сонымен бірге оқушы қалыптасқан жағдай жасайды, оны дамытады, бақылайды және психологиялық тұрғыда ықпал етеді. Одан кейін кәсіби бағдар беруде де әлеуметтік саяси ерекшеліктерін түсінуге де көмекші кеңесші ретінде қызмет атқарады екен. Сонымен бірге жалпы сыныпта моральдық психологиялық ахуалды қалыптастырушы, сонымен бірге сынып ерекшеліктерін ескеруші, яғни әр баланың толыққанды дамып жетілуіне сынып жетекші өз несін үлесін қосады ғой, яғни ұйымдастырушы ретінде, иә. Сонымен бірге оқушының дамуы мен жетілуіне тәрбиелік күштердің, яғни барлық жағынан отбасымен, мектеппен, қоғаммен байланысын өсіруші ретінде қызмет атқару керек. Сонда біз бүгінгі сынып жетекші ретінде өз жұмысының дұрыс нәтиже беретіндігіне көз жеткіземіз. Сонда сынып жетекшінің атқаратын қызметі
біз баланы бірінші жан-жақты дамытып тәрбиелеу үшін баланы білуіміз керек, ол туралы жеке ерекшеліктерін істеу алуымыз керек, зерттеп алуымыз керек. Сіз баланы тәрбиелемес бұрын бірінші зерттеп алуыңыз керек. Қалай зерттейміз? Бірінші сынып тексеретінде түрлі зерттеу әдістерін қолдану арқылы, яғни дара ерекшеліктерін зерттейміз екен. Одан кейін әр оқушының отбасындағы тәрбиесіне мән беруіміз керек, ол туралы талдау жүргізуіміз керек, сол туралы мәліметті білуіміз керек, иә. Одан кейін оқушы мен ұжымның тәрбиелік деңгейін бағалап отыруымыз керек. Соге жалпы сынып оқушыларына ықпал ете отырып жан-жақты жетілуіне сынып жетекшісі ретінде өз міндетіңізді атқаруыңыз керек екен. Сонда сіз маман ретінде, яғни сынып жетекшісі ретінде әрбір оқушының, әрбір жеке тұлғаның дұрыс салауатты өмір салтын құра алатын, болашақта өз өміріне жауап бере алатын, еңбекқор, адамгершілігі мол, жан-жақты жетілген тұлғаны тәрбиелеуде өз рөлімізді, яғни өз міндетімізді атқаруымыз керек. Сонда жалпы сынып жетекшісі дегеніміз кім болып отыр сонда? Сынып жетекшісі дегеніміз, иә? Мектеп өміріндегі басты тұлға. Иә, мектеп өміріндегі негізі атқаратын ол басты тұлға. Иә, тұлға. Яғни дұрыс тәрбиені ұйымдастырушы қызмет атқаратын, яғни сынып жетекші екен. Сұрақ берейік студенттер. Қайсыңыз айтасыздар? Қосатындарыңыз бар ма? Иә. Сұрақтарыңыз бар ма? Жалпы осы сынып жетекшісінің негізгі атқаратын қызметі туралы. Біз жалпы сынып жетекші ретінде сыныптан тыс жұмыстар, мектептен сыныптан тыс жұмыстарды ұйымдастырамыз сынып жетекші ретінде. Сынып жетекшісінің негізгі жоспары туралы, немесе жалпы сынып жетекші ретінде қандай құжаттарға біз басшылық жасауымыз керек, қандай құжаттарды толық меңгеріп, соны уақытылы меңгеріп, толық жазып отыруымыз керек. Иә, айтатындарыңыз бар ма? Гауһар? Гауһар, сұраққа жауап бересіз бе? Иә, апай. Сынып жетекші дегеніміз негізі мектеп өміріндегі басты тұлға. Бұл әр баланың болашақ өміріне әсер ететін ата-анасына кейінгі негізгі тұлға деп айтуға болады. Тұрғын, дауысын басып тастай ғой, сенің нең гүрілдеп тұр. Тұрғын, Наргиз, дауысын өшіріңдерші. Иә. Ата анасынан кейінгі негізгі тұлға осы сынып жетекші деп айтсақ болады. Сынып жетекшісінің негізгі атқаратын қызметі өте маңызды, міндеті мен қызметі, өйткені әр баланың қызығушылығымен, ол баланың ата анасымен, өмірімен танысып, әр баланың қызығушылығын арттырып, болашақ өмірге деген нағыз қадамын жасауға бастауыш сынып мұғалімінің, әсіресе сынып жетекшілердің рөлі өте зор деп айтсақ болады. Болашақ мамандық таңдауына, баланың тәрбиесіне қоршаған ортасына деген көзқарасының барлығы осы сынып жетекшісі арқылы қалыптасады. 5 жасқа, 6 жасқа дейін бала ата-анасының тәрбиесінде болса, одан соң мұғалім, яғни сынып жетекшісі, екінші анасы осы сынып жетекшісімен тығыз байланысты болып келеді. Мхм. Иә. Студенттерге ситуациялық сұрақ қойсам бола ма, апай? Иә, болады. Жақсы. Иә, студенттерге мынандай ситуациялық сұрақ қойғым келіп отыр. Сіз 21 жасыңызда, яғни жас маман ретінде мектепке жұмысқа тұрдыңыз. Екінші сыныптың сынып жетекшілік жауапкершілігін сізге жүктеді. Екінші сынып оқушысы, яғни бір оқушысы сіздің айтқаныңызды мүлдем тыңдамайды және сіздің жұмысыңызға көңілі толмайды. Ол жағдайда ата-анасына хабарлады, ата-анасы келіп, сіздің жұмысыңызға көңілі толмайтынын баласының сөзіне сеніп айтып тұр. Сіз ол кезде қалай дәлелдер едіңіз, өзіңіздің мамандығыңызды ақтап шыға аласыз? Баламен қарым-қатынасы және... Бәріңізге сұрақ, бәріңізге. Қайсыңыз жауап бересіздер, айтыңыздар. Ата-анасы... Бала, мен жауап берсем болма? Кім?
Карлаш. Карлаш, ага. Мен бірінші айтарым, оқушының ата-анасымен сөйлесем, егер де жаңағыдай, сіз айтқан сияқты жағдай туындаса, яғни, менің біліміме, менің көрсетіп атқан, атқарып атқан жұмысыма сын айтатын болса, онда бақылауға шақыратын едім. Яғни, сол сабаққа қатысуын сұраймын. Егер шынымен сол ата-ана баласын ойлаған болса, ол шамалы ғана уақытын болса да бала үшін бөліп, менің сабағыма қатысар еді. Сол кезде ол өзінің ойын айтады, кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс екен, сол кезде өзі түсінетін еді көзбе-көз. Ал ол сөзбен, сөзге түсінбейтін адам болса, солай жасаған дұрыс деп ойлаймын. Қыздар, камераларыңызды қосыңыздар. Бәріңіз камерадан неге шығып кеттіңіздер? Камераларыңызды қоса қойыңыздар, видеоларыңызды. Видеоларыңыздар, Разия, Қарлығаш, Торғын, Әбеля, Наргиз, Динара, Альбина, Бибайша. Ата-ананың кі дұрыс па, ойлайсыз ба, әлде мұғалімнің кі дұрыс па? Ата-ананың баланың сөзін сөйлеп келгені дұрыс па, әлде мұғалімнің айтқаны дұрыс па, ата-анаға қарсы сөйлегені немесе? Екі жақта да дұрыс емесе. Мұғалімнің эстетикасын сақтау керек, ата-ана өз орнын біліп, ата-ана өзінің эстетикасын сақтау керек, өз орнымен болу керек. Этикасын, е, мәдениеттілігін, әдебін сақтау керек. Этика, эстетикасын сақтау. Тағы жауап бересіңдер. Негізі менің ойымша мұғалім мен ата-ана мысалы, мұғалім мен ата-ана тығыз қатынаста болу керек деп ойлаймын, баласының білімі несі туралы. Иә, Динара. Сабаққа қатысуына болады мысалға. Нағыз сенбейтін болса, мұғалімнің біліміне сеніңкіремейтін болса. Сосын қазір ата-аналар көбіне баланың сөзін неге олай дұрыс деп ойлаймын, мұғаліммен тығыз қарым-қатынаста болу керек сияқты менің ойымша. Барынша мұғалімнің жағында болу керек деп ойлаймын. Өйткені бала ата-ана оның сөзін сөйлеген сайын негізі басын кеп мұғалімдер қазіргі неде сондай ғой. Мұғалімдерді көп естімейді балалар. Ата-анасын шақыртып келеді, ұрды бітті деп. Бұрынғы кезде, мысалы, ата-аналар баласын мектепке жібергенде, мұғалімге еті сенікі, сүйегі менікі деп беретін болған. Ал қазіргі таңда ата-ана баласын сөзін міндетті түрде сөйлеп шығады. Бұл жағдайда мұғалімнің дәрежесін түсірмей, баланың ынтасына қарап, оның баланың сөзіне қарап та ата-ана қандай шын айтып жатқан білгені дұрыс деп ойлаймын. Және де жаңағыдай жас маманды басынбай ата-ана келіп, барлығын түсіп, өзінің белсенділігін айтса болады деп ойлаймын. Иә, мына өте орында, иә. Сонда біз мына жақта әр ата-ана да сынып жетекші мұғалім де өзінің жаңағы жалпы ерекше мән жеке кәсіби бағыттағы сонымен бірге кәсіби этикаларын сақтау керек деп отырсыңдар, иә. Сонымен бірге мына жерде ата-ана да әрбір шешім қабылдамас үшін кішкене ойлану керек, иә. Ол мұғалім туралы білу керек, яғни жаңа айтасыз, сабаққа, тәрбие жұмысына, ынтымақтастықта егер байланыс жасаған ата-ана болса, ондай жасамаған болар еді, иә. Онда мына жерде әрине біз ата-ананы да дұрыс түсіністікпен қарауына шақыруымыз керек ол кезде. Сол тікелей жаңағы сынып жетекшінің атқаратын қызметін көрсін, мектепке келуін немесе бақылауын жаңағы қадағалауына жаңағы сіз сынып жетекші ретінде, мұғалім ретінде ата-анаға түсіністікпен жұмыс жүргізуіңіз керек, иә. Сонда ғана бұл келеңсіз жағдай шешілген болар еді, иә.
яғни жаңа айтып жатсыздар, әрбір мектептегі кейбір ерекшеліктердің барлығын балалар үйлеріне айтып барады, иә? Қатты сөйлесе, бірақ осының барлығын дұрыс түсінетіндей, әрбір педагогтың, яғни мұғалімнің бала тәрбиесіне жауапкершілікпен тұрғыда өз міндетін атқарып жатқандығын олар да түсіну керек. Иә? Сондықтан ынтымақтастық мына жерде жетпей жатыр. Ынтымақтастық, қарым-қатынас жоқ, байланыс жоқ екендігі көрініп тұр мына жерде, иә? Егер дұрыс байланыс жасаған ата-ана, ондай қадамға бармаған болар еді. Мында сонда жаңа мен сіздерге сұрақ қойдым, сынып жетекшісі жалпы сынып жетекшілік қызметін атқарады, сонымен бірге сынып жетекшінің негізгі құжаттарын іске асырады дедім, иә? Яғни оқушылардың жалпы жеке іс қағаздарына жауап беруші кім? Сынып жетекшісі, иә? Оқушылардың психологиялық педагогикалық картасын жүргізуші кім? Яғни сынып жетекшісі. Сынып жұмысының жоспарын жасаушы сынып жетекшісі. Оқушылардың күнделігін үнемі қадағалап отыратын кім? Сынып жетекшісі. Ата-аналармен жиналыс жасаған кезде ата-аналармен жүргізетін жұмыстың барлық құжатын, хаттамаларын толтыратын сынып жетекшісі, иә? Сонымен бірге сынып журналын жаңа толтырып отыратын, оны қадағалап отыратын сынып жетекшісі. Одан кейін тәрбие жұмысының барлық өтілу барысын, шараларын ұйымдастырғаннан кейін соның жаңағы несін, құжатын жинақтап қоятын кім? Сынып жетекшісі. Сонда сынып жетекшісі осы жаңа айтылған барлық іс қағаздарды уақытымен тұрып жинақтап отыру керек екен. Сіздің жасаған жұмысыңыз барлығы сіз не арқылы көрініп отырады? Яғни жасаған іс қағазыңыз арқылы көрініп отырады екен. Міне қарасаңыздар, сынып жетекшісі оқушының жан жақты дамып жетілуіне үлкен тәрбиелік бағытта жұмысты ұйымдастырушы ретінде әрекет жасайды екен, яғни қызмет атқарады екен. Сонымен бірге біз бүгінгі күнде әрбір сыныптағы оқушының дербес ерекшеліктерін, қабілеттіліктерін білуіміз керек, иә? Соны аша білуіміз керек. Егер де сіз осы әр бастауыштан бастап әр оқушының қабілеттілігін танып білетін болсаңыз, оның дарындылығын, талантын аша білсеңіз, сіздің жұмысыңыз қандай болғанын болар еді. Өте өз нәтижесін беріп, сіздің оқушыларыңыз өте тәрбиелі, білімді, жан жақты өз қабілеттіліктеріне сәйкес дамып жатқан тұлға ретінде әрекет жасаған болар еді. Яғни сонда әрбір сынып жетекшісі өзінің жаңағы міндетін дұрыс атқарса, бүгінгі күн талабына сәйкес жеке тұлғаны біз жетілдіріп, тәрбиелеп отырамыз, иә? Сондықтан міне сіздер де болашақ маман ретінде сынып жетекшілік қызметті атқарасыздар. Сондықтан осы бағыттағы сынып жетекшісіне қойылатын міндетті сонымен бірге атқаратын барлық қызметпен қатар құжаттарды толық меңгеріп, соны орындай алатындай маман болып шығуыңыз керек. Сіз бірінші өзгені тәрбиелемес бұрын өзіңді өзің тәрбиелейтін сол маман педагог атына лайықты шебер, теориялық білімді, білікті маман ретінде сіз қызмет атқарсаңыз, сіздің жұмысыңыз үлкен нәтиже беретініңіз. Сонда біздің бүгінгі күндегі негізгі мақсатымыз оқушыларға тәрбие мен білім негізін толыққанды бере білу. Бүгін талапқа сәйкес, яғни біз көбіне айтамыз, мынау жаңартылған білім беру мазмұнын іске асыруға байланысты оқушыларды өздіктерінен іздену, метабілімділік, метасана қалыптастыру бағытында әрекет жасауға жұмылдыруымыз керек, иә? Баланың өзіне жаңа айтып жатырмыз, өздігінен әрекет жасап, өздігінен ізденуге, өздігінен шығармашылықпен айналысуға, ізденіске баулу мақсатында біз жаңағы ықпал ете білуіміз керек екен әрбір оқушыға. Мына сонда мына қарап отырсаңыздар, әрбір оқушының да өз дамуында ерекшеліктерін біліп, сонымен бірге оның барлық жан жақты дамуына маман ретінде, яғни сынып жетекші ретінде, өз кәсіби маман ретінде әрекетімізді дұрыс ұйымдастыра білуіміз керек екен. Міне сонда біз сынып жетекші ретінде барлық заңдылықтарды, негізгі құқықтарын оқушылардың сонымен бірге міндеттерін дұрыс іске асырсақ, әрине өз мақсатымызға жеткен тұлға сынып жетекші қызметін атқарамыз екен. Енді бүгінгі тақырып бойынша тағы сұрақтарыңыз бар ма? Сұрақтарыңыз жоқ болса сабақ аяқталды. Жақсы, сау болыңыздар. Үйге берген тапсырманы осы сынып жетекшісіне байланысты жаңа толтыратын іс қағаздары, сонымен бірге сынып жетекшісінің мектеппен байланысы туралы осы тақырыпта мен қарай ізденіп, жаңағы ситуациялық сұрақтар немесе
тренингтер осыған байланысты, сынып жетекшімен атқаратын жұмыстардың жаңағы тәрбиелік бағыттағы жоспарын қалай іске асырамыз, жеке жаңағы жеке-жеке тақырып ретінде өздеріңіз жазып келіңіздер, дайындалып келіңіздер. Сонымен бірге алдыңғы сабақта да айттым мен, жаңағы бір тәрбиенің құрамды бөлігіне бір-бір тәрбие жұмысының жоспарын жүру барысын дайындап келіңіздер дедім, иә? Жақсы, сау болыңыздар. Сау болыңыз.